Жуырда еліміздің полиция қызметкерлері кәсіби мерекесін атап өтеді. Жыл басынан бері ержүрек сардарлар талай жанның өміріне араша түсті. Басын қатерге тігіп, қауіпті аймақта қалтқысыз қызмет еткендер марапатқа лайық. Тілші тарқатады. Адам өміріне араша болып жүрген тәртіп сақшылары аз емес. Жол патрульдік полицияның қос қызметкері Абзал Молдашев пен Роман Байдилдинде 65 жастағы азаматты құтқарды. Оқиға түнгі онда автобус аялдамасында болған. Халықаралық әуежай маңында қызмет бабымен жүрген олар жүрек талмасы ұстап, жерге ес-түссіз күйде құлаған қарияны байқайды. Бірден жедел жәрдем шақырады. Қазір Серікбай Боқышевтің жағдайы жақсы. Бұл кісіні бірінші рет көргенде астынан бір жағымен жатып, аузынан ақ көпірге алып атқан. Біз сразу білдік оны. Бірінші көмек көрсеттік, анау түймелерін ағытып, жүрегіне массаж жасап. Соны білдік, скорыйдың ұзақ келетін. Соны аэропорттың ішіндегі көтеріп, санчасқа апардық. Екеуміз көтеріп, сол санчастан скорыйға алып кетті. Бұндай жағдай болып тұрады. Бұндай ерлік деп есептемейміз, сол себептен. Парызымыз ғой, біздің жұмысымыз адамдарға, халықтарға көмектесу. Батальонның тауы алып, бастығына барып айттым. Сол кісіден, сосын айттым, сонымен өзімнің семьямнан, балаларынан благодарить келдім кісі. Рахмет екеуіне. Елордада бес қабатты жатақхана өртке оранған күн есімізде. Құтқару бөлімшесінің қызметкерлері мен жергілікті полиция және ұлттық ұлан сарбаздары бірден көмекке ұмтылды. Өз қауіпсіздігін ойламастан бастарын қатерге тігіп, нәтижесін білесіздер. Лаулаған нысаннан 32 адам құтқарылды. Ал сұрапыл өртпен алысып, ерлік көрсеткен полиция инспекторы Ақпар Жүрікбаев пен аға лейтенант Бекжан Сыбанов ішкі істер министрінің бұйрығымен құтқару операцияларына белсенді қатысты. Қан үшін төс белгісімен марапатталды. Қорқыныш әрине болды, бірақ анда жаңа адамдар өрттің арасында қалғаннан кейін жаңа ол қорқыныштыққа қарамай, сол ішке бірден кіріп, адамдарды алып шығуға әрекет жасады. Ел ішінде ерлікке баратындар аз емес. Олар жайлы айтылып жүр. Намыстан жаралғандар жайында аратура жазылып та қалады. Біздің түсінікте ол антына адал қарағандарға берілген баға, көрсетілген құрмет, еңбектің еленгені де жақсы ғой. Мерей Мұратханқызы, Хабар 24.